Батыс Қазақстан облысындағы 433 ауылдық елді мекеннің небәрі 209-ы ғана орталықтандырылған сапалы ауыз сумен қамтылған. Айта кету керек, өңір үшін өте өзекті мәселені шешу биылғы президент жолдауында айтылған айрықша тапсырманың бірі. Яғни алдағы 3 жыл ішінде тұрғындарды таза ауыз сумен қамтамасыз етуге шамамен 250 миллиард теңге бөлінбекші. Тіршілік нәрінен тарыққан ауылдың біріне сол өңірдегі әріптесім Талғат Серікқалиұлы барып қайтты. Ирина Сатанова Айтиев ауылының байырғы тұрғыны. Күйеуі Әліпқали екеуі 4 ұл тәрбиелеп өсіріпті. Балалар қалаға кетіп, сол жаққа жұмыс орналасқан. Өздері ауылда. Аздаған мал ұстап, бау-бақша салады. Оны күнделікті күтіп баптап, суғару оңай іс емес. Әсіресе мына секілді құдықтан су тартудың бейнеті көп дейді ол. Қиын, да, конечно. Жас мы людей уже. Қиын, конечно. Балдары де жоқ. Узын қачайым, иде муш тоже жоқ. Енді центральный незат болса жақсы. Кішкене, да, шашаймыз уже. Возраст. Теректі ауданына қарасты шағын ауыл әзірге таза суымен қамтылған 200-де елді мекеннің қатарына ене қоймапты. Мамандардың айтуынша, тіршілік нәрі алдағы 3 жылда жете қоймайтын сыңайлы. Ауыл маңындағы мына тоғанда тайыздап барады. Жайықтан су жеткілікті түспесе, келешекте бұл құдықтардың да құрғап қалу қаупі бар. Ауылдың іргесіндегі суда отырып атыр, тартылып атыр. Оның бәрі деген енді жайықтан құйылатын су. 10 жылдан да асып кеткен сияқты. Жайық құйылмағалы. Соң қарағанда мына деген су отырған сайын құдықтар да кеуе бастайды. Мәселен бәрі сол жайықтан құймаса, жайық көтерілмесе суда түсе береді, құдықтар да отырады. Бұл мәселенің шешу жолдары, яғни мемлекетіміздің өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасы арқылы жүзеге асырылды. Соңғы 3 жылда жаңағы осы сапалы ауыз сумен қамтылған ауылдардың саны жылдан жылға артып келеді. Оған дәлел ретінде, мысалға айтатын болсақ, 2007 жылы сапалы жаңағы орталықтандырылған сумен қамтылған ауылдардың саны 40% құраса, қазіргі жағдай бойынша ол 48%-ға дейін жетті. Және де жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 50%-ға дейін арттыру жоспарланып отыр. Жыл соңына дейін 54 мыңдай тұрғыны бар 40 ауылға ауыз су жеткізілмек. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 4 миллиард теңге қаржы бөлінді. Қазіргі таңда аймақтағы елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамту туралы президент тапсырмасына сәйкес аймақта 25 жоба жасақталып жатыр. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24.